нұрлы таң атқан шапағын көпке таратқан. Арнаны қосқан көрермен арайла батсын әрақтан. Ерте тұрып, біздің арнаны қосқан қымбат көрермен бүгінгі шуақты күнде көңілдеріңіз көтеріңкі болсын. Сіздермен әдеттегіде арайлы таң ақпараттық таңғы сазды бағдарламасы. Жарты сағаттың көлемінде қызықты ақпараттар, жақынды материалдарды біз сіздерге ұсынуға дайынбыз. Ендеше экраннан алыстамаңыздар. Сізбен әдеттегідей менің сұлу да сымбатты көрікті әріптесім Динара Ақылбекқызы. С добрым утром, страна! С добрым утром, уважаемые наши телезрители! С вами утренняя познавательная программа «Арайлы таң» на телеканале ТДК-42. Всем тем, кто только проснулся, просим сесть поближе к экрану телевизоров. Будет интересно. Со мной мой коллега Ернур Канама, и мы начинаем. Я қымбат көрермен, сонымен қатар қазіргі таңда күн ауа-райы өте ыстық, сол себепті өз денсаулығыңызды күтіп, үйде болғаныңызды жөн деп санаймыз. Қымбат көрермен, осы тарапта сіздерге ең алғашқы ақпараттардың бірін осы ауа-райына байланысты ұстанымдардың негізінде жолдағанды жөн деп санап отырмыз. Әсіресе бұл күн ыстықта сізге қорғаныш болатын көз әйнектер жайында болмақ. Самый нужный и самый важный аксессуар и атрибут лета, пожалуй, солнцезащитные очки. Он не только защищает глаза от солнца, но также защищает роговицу глаза от, можно сказать, ультрафиолетовых лучей, которые так вредоносно влияют в целом на глаз человека. Давайте же посмотрим следующий сюжет, который будет вам интересен. Я қымбат көрермен, осы тарапта көз әйнектердің қайсы сізге өте жарасымды, сонымен қатар қайсы денсаулығыңызға зияны көп екені жайындағы ақпараттарды да түртіп алуды ұмытпаңыз. Көзілдіріктің қай уақытта пайда болғандығы жөнінде нақты дерек жоқ. Ол тарих беттерінде түрлі болып кездеседі. Мәселен, ежелгі Грекияда адамдар дөңе және ой сайналардың ерекшеліктерін байқаған. Сондай-ақ көзілдіріктің күннен қорғауға, оқуға, ұсақ нәрсені ұлғайтып көруге айналған түрлерінің өзіне тән тарихы бар. Ең алғашқы көзді күннен қорғайтын көзілдірікті қиыр солтүстік пен Азияның, сонымен қатар Американың ежелгі тұрғындары ойлап тауыпты. Оларда жануарлардың сүйегінен жасаған екен. Ал Қытай жерінде ежелгі күңгірт көзілдірік бүгінгі күннен қорғайтын қара көзілдіріктің арғатасы пайда болған. Мұндай көзілдірікті Қытайда сот үкімін оқитындар епті. Бұл жазалушылар мен куәгерлер сот үкімін оқитындардың көзінен олардың ішкі жан дүниесін танып қоймау үшін қажет болған екен. Ұсақ әріптерді немесе таңбаларды жақындатып ұлғайтып оқу үшін алғашқыда бір ғана көзге арналған оптикалық құралдар пайдаланылған. Ал оқуға арналған алғашқы көзілдіріктің пайда болған жері Италия деп есептеледі. Себебі 8-ші ғасырда венециялық шыны үрлеушілер алғаш рет көзілдірік жасауға арналған түссіз жұқа және мөлдір шыныларды ойлап тапты. 14-ші ғасырдың басында Еуропада көзілдірік туралы деректер кеңінен тарала бастады. Көзілдірік қымбат ойыншық болып саналды. Ешнәрсеге қарамастан көзілдірік жоғары сапалы шынылардан жасалды. Ол атадан балаға бағалы бұйым ретінде мұра болып қалып отырған. Сол заманда көзілдірікті қажеттілік үшін емес, өздерінің мәртебесін көтеру мақсатында қолданған. Жақынынан және алыстан көруге арналған көзілдіріктер 16-шы ғасырда пайда болған. Осы уақытта көзілдіріктің сыртқы көрінісі мен пішініне де өзгерістер енгізілді. Күңгірт көзілдіріктерді ойлап тапқан Қытай еліне көз кемістігіне арналған көзілдіріктер араб және парсы саудагерлері арқылы жетіпті. Сейчас в быстро движущем мире каждая минута дорога. И, по-моему, на хрупкие женские плечи падают самые тяжелые доли. То есть после работы каждая женщина начинает работу по дому. И наверняка сейчас мы вам покажем самые лучшие лайфхаки по дому. И каждая девушка и женщина заберет для себя какую-нибудь полезную инфо. Жалпы біздің әріптестеріміз осы ақпаратты дайындағанда барша әйел адамдарға арнап дайындаған екен. Ендеше барша қыз келіншектер экранға жақынырақ жайғасыңыздар. Бұл ақпараттарда сіздер де білулеріңіз керек. Малогабаритная кухня может быть не менее уютной и функциональной, чем большая. Сейчас мы вам расскажем про 5 лайфхаков для маленькой кухни. Первое – это используйте подоконник вместо стола. Идея разместить на небольшой кухне полноценный стол, на котором можно поставить 6 приборов, задачи практически невыполнимые. Если пространство в гостиной позволяет, лучше приобрести удобный раздвижной стол и перенести его туда. А на кухне сделать небольшой столик для завтраков. С этой задачей я справлюсь. Барная стойка, которая к тому же может выполнять функцию хранения бокалов. В дизайне небольшой кухни идея превратить подоконник в удобный кухонный стол весьма актуальна. На кухонном подоконнике можно установить широкую столешницу из дерева, и прекрасным решением будет стол, регулируемый по высоте или складывающийся в пространство под окно, когда не используется. Второй лайфхак – это уберите из кухни детский стульчик. Действительно трудно разместить на маленькой кухне полноценный детский стул. Даже если это складывается
раскладной вариант или у него всего одна ножка. Предлагаем заменить громоздкий стульчик на компактный чехол из ткани, который одевается на спинку взрослого стула, а если чехол не нужен, его легко снять. Если испачкался, то можно постирать. Правда, оставлять ребенка без присмотра в такой конструкции нельзя, впрочем, как и в любом другом случае. Следующий лайфхак – это установление складной мебели. Стол и стулья занимают мало места, если их складывать и убирать на хранение. Каждый день вам нужно только два стула – отлично. Остальные расположены на специальном креплении под столом. Если пришли гости, стол раскладывается, увеличивается своя площадь, по крайней мере в два раза, и достается стулья. Это очень удобно. Следующий лайфхак – это использование всего свободного пространства до потолка. Если хочется иметь на своей кухне побольше приборов и обилие посуды для праздников и кухонные мелочи, облегчающие домашний быт, то сэкономить на пространстве никак не получается. На самой верхней полке, чтобы не тянуться каждый раз, составим то, чем вы пользуетесь лишь изредка. Когда в следующий раз будете мыть свой высокий гарнитур, то с удивлением обнаружите, как же много удалось в него поместить. И следующий, последний лайфхак – это купить эргономичный кухонный стол. Выбирая стол для малогабаритной кухни, отдайте предпочтение такому варианту стола у столешницы, которого нет острых краев. Настоящей находкой является такой стол, поверхность которого раздвигается в разные стороны и пропорционально увеличивает полезную площадь. Что же приготовили звезды именно в этот прекрасный солнечный майский день, вы можете узнать, посмотрев наши следующие рубрики «Астрологический прогноз». Пусть ваши звезды всегда будут вам сиять. Я кумат көрермен, бүгінгі күніңіздің қалай өрбетіне жайындағы ақпараттарды біз сіздерге жолдауға дайынбыз, ендеше жұлдызыңыз оңынан тусын. Тоқта, өмірлік мақсаттарыңызды айқындап, жоспарларыңыз жазылған тізімді жаңартатын кез келді. Орындалмас армандарды шетке сырыңыз. Осы тұста жақындарыңыздың пікірінде ескергеніңіз жөн. Жаңа қымбат нәрсе алғыңыз келіп жүрген сияқты. Оның нәтижесіне қиналып жүріп, қол жеткізесіз. Сіздің есебіңізде тамақтануды жөн көретін достарыңыздың арқасында қаржылай қиындықтарға тап боласыз. Торпақ. Осы күн ішінде белсенділікті төмендеткен жөн, өйткені асығамын деп қателік жіберуіңіз мүмкін. Ұйқыңызды қандырып, жақсылап демалып алыңыз. Болашаққа жоспар құру барысында бірнеше нұсқаны қатар қоюды ұмытпаңыз. Мақсатыңызды өзгертетін жағдайларға тап болуыңыз мүмкін. Қиял әлеммен қош айтысып, шынайы өмір сүруді жөн көресіз. Егіздер. Күннің алғашқы бөлігінде басыңызға түрлі идея оралады. Мүмкіндіктердің көп болатындығы соншалық арасында таңдау жасауыңызға тура келеді. Сол кезде жақын адамыңыздың пікіріне құлақ асыңыз, ғашығыңыз сіз күткендей әрекеттер жасамайды. Табыспайсыздар және айырылыспайсыздар. Бәрін уақыт еншісіне қалдырасыздар. Шаян. Бір сәтке көзіңізді жұмып, жүрегіңіздің дүрсілін тыңдап көріңіз. Оны ести салысымен өмірдің ағынын, тіршіліктің қайнап жатқанын сезінесіз. Орындау мүмкіндігіңіз болмайтындықтан ешкімге уәде бермеңіз. Әлін білмеген әлік болады демекші, атан түйеге өзі көтерілмейтін жүкті ғана артқан жөн. Жұлдыздар ескі қиындықтарыңыз өз шешімін табатындығын баян етуде. Арыстан. Барлығы сіздің қолыңызда еместігін мойындайтын сәт келді. Өзге адамдардың пікіріне де құлақ асып, топпен жұмыс істеп жүргеніңізді түсініңіз. Өзіңізді ұсқынсызбын деп ойлап жүрсіз, алайда бұл ойыңыз қате. Одан да сүйіктіңізден сізді не үшін жақсы көретіндігін сұраңыз. Бүгін салауатты өмір салтын ұстанып, таза ауада көп жүруіңізге тура келеді. Бекеш. Салдары жаман болатындықтан бүгін асығыс шешіммен ашуға бой алдырудан аулақ болған жөн. Жақын адамыңызға құпияны әзірге айтпаңыз, өйткені материалдық рухани құндылықтарға байланысты көзқарасыңыз өзгеруі мүмкін. Жаныңыз жаңа сезімге құмартуда, қалыпты қарым-қатынастан эмоцияға берілуді жөн көресіз. Жаңа адамдармен таныссаңыз да, олармен тағдырыңызды біріктіруге асықпаңыз. Таразы. Көңіл көтеріңіз, қыдырыңыз, демалыңыз, көрші қаланы аралауға аттаныңыз, көңіліңіз қалаған жаға барып келуге таптырмас күн. Жалған романтикаға алданып қалмаңыз, бүгін жақсы таныстық үшін таптырмас күн. Әр таныстық өз несібесімен келеді. Саршаян. Көпшіліктің көзайымын айналғыңыз келсе, жұмбақ жан болып көрінуге тырысыңыз. Шығармашылықпен айналысуға уақыт тауып, философиялық кітаптар оқыңыз. Өзіңіздің түйсігіңізге сеніп, ешкіммен ренжіспеңіз. Сүйіктіңіздің қолы босамаса да, жалғыз жүрмегеніңіз абзал. Өзіңізді күтіңіз.
мерген. Мақсатына жетпесе тынбайтын жанға айналуға тырысыңыз. Арманыңыздың орындалатындығына өзгеден бұрын өзіңіз сеніңіз. Қателіктеріңізді анализдеп, алға қадам басыңыз. Дәл қазір өзгелердің де мақсатын жүзеге асыруға көмектесе аласыз. Махаббат сезімінің тәртіпке бағына қоймайтындығын ескеріңіз. Қандай жағдай болмасын, көңіл күйіңіз түспесін. Тауешка, бүгін ембегіңіздің жемісін жейсіз, бойыңыздағы күш-қуатыңыз спортпен айналысуға да шақсылап көңіл көтеруге де жетеді. Алайда күдікті үспен шығылданудың қажеті жоқ, себебі нар тауекелге барамын деп, қолыңыздағы бақыт құсын ұшырып алуыңыз мүмкін. Бүгін сіз үшін сәтті күн болбақ, кей қиындықтарда шешім қабылдау мәселесін сүйіктіңізге қалдырыңыз. Кешке романтикалық кездесуге барасыз. Суқұйғыш. Бүгін қолыңыздан барлығы келетініне өзіңіз көзіңізді жеткізесіз. Сүйіктіңізді қатты ренжітесіз, бірақ кешке бәрі қалпына келеді. Ал жалғыз жүрген жандар, достарымен жиі кездесуге барғандар жөн. Теріңіз бен тырнағыңызға, шашыңыздың саулығына мән беріңіз. Көз тиді, суық тиді сынды диагноздардан аулақ болып, мамандардың көмегіне жүгініңіз. Ұйқыңызды қандырып жүріңіз. Балықтар, бүгін көбіске нүкте қоюға себепші болады. Көп мүмкіндікті жіберіп алғаныңыз үшін өкінбегіз. Өткенді өзгерту қолыңыздан келмесе де, оған деген көзқарасыңызды өзгерте аласыз. Ақылды емес, жүрегіңізді тыңдаңыз. Сонда ғана жаңа мүмкіндіктерге жол ашылады. На сегодняшний день психологи и родители бьют тревогу. В какой же возраст именно отдавать ребенка в детский сад? Так ли полезен ясли-сад и почему именно детки в таком возрасте не хотят идти и посещать детскую организацию? Я қымбат көрермен, қазіргі таңда желіде жүйткеген желілерде әртүрлі балабақшалар жайындағы түрлі ақпараттарды көзіңіз шалуы мүмкін. Осы тарапта балаңыздың балғын ғұмырын үйде ата-анасымен бірге ата-жесінің жанында өткізгенде жөн деп санаңыз. Неге десеңіз, баланы ерте жастан берсеңіз, оның психологиялық тұрғыда дамуына тежеу бересіз. Ендеше, бұл ақпаратты сіз бен біз баланың өмірі үшін, баланың тағдыры үшін қарағанда жөн деп санаймыз. Любая молодая семья в определенный момент задумывается, что малыша пора отправлять уже в детский сад. Но где та грань, когда уже пора или еще рано? Положительные и отрицательные стороны посещения детского сада. Собрав совершенно различные мнения людей, воедино можно четко выделить основные отрицательные и положительные моменты при посещении ребенком детского сада. Отрыв от семьи. Каким бы замечательным ни был детский сад, он все равно отрывает ребенка от семьи, ограничивает время, проведенное с родителями. Сейчас часто встречаются семьи, в которых взрослые пытаются быстрее отправить своего карапуза в детский сад, чтобы высвободить личное время. А на самом деле достаточно непродолжительное время поиграть с ребенком, а дальше он и сам найдет себе занятие. Многие родители думают, что отдавая ребенка в сад, они влияют на привязанность. Но это не так. Привязанность – это не про физическое нахождение рядом, это про качественное время вместе, про эмоциональную связь, про принятие и любовь. А ребенку необходим спокойный, счастливый и уверены в себе взрослые. Поэтому лучше отдать ребенка в сад и решать свои проблемы. Ведь главное не то, как чувствует себя ребенок в саду, а как чувствует себя он в семье. Если родители смогли дать внутренний ресурс в виде любви, заботы, понимания, то малышу и в саду будет гораздо легче. Самостоятельность, которая развивается у ребенка в садике, условная, ведь там все подчиняются одним правилам, и не всегда детки могут проявлять свои индивидуальные особенности, тем более, когда в группе по 25-30 человек. Также минусом является частая заболеваемость. Согласно статистике, первые 1-2 года посещения детского сада дети часто болеют простудными заболеваниями, а еще часто болеет ребенок, тем сложнее у него проходит адаптация к детскому саду. Но также в этой стране есть положительные плюсы. Это порядок и манеры. В садике детей обучают хорошим манерам и общественному порядку. Также к этой категории относятся раскованность и правила границы. В детском саду ребенок начинает осознавать, что есть какие-то правила и границы. Это дается сложнее тем детям, в семьях которых царит вседозволенность. Также плюсом можно отнести социализацию и двигательную активность. Конечно, большим плюсом является высокая двигательная активность. В детском саду малыши не сидят у телевизора и компьютера. Дети постоянно двигаются, делают зарядку, посещают занятия физической культуры и гимнастики. Детский сад, конечно, имеет свои плюсы и минусы. Однако не стоит сбрасывать со счетов, что именно дошкольное образовательное учреждение дает ребенку необходимый опыт общения со сверстниками и помогает подготовиться к школе. Субтитры
Сегодня в нашу уютную студию пожаловали необычные и прекрасные гости. Чемпионки Казахстана по волейболу высшей лиги Голованова Валерия и Тулигенова Карина. Девочки, доброе утро, добро пожаловать к нам в студию. Қайырлы таң, студиямызға қош келдіңіздер. Енді сіздер секілді керемет, осы бір спорт саласында жүрген ең әдемі деген аруларды біз көргенімізге бек қуаныштымыз. Енді сіздерге дайындаған сұрақтарымыз бар. Сіздердің осы шеңбердегі чемпионаттағы жүлделеріңіз жайында, сонымен қатар осы уақытқа дейін жеткен жетістіктеріңіз жайында өз қатарластарыңызға үлгі ретінде ақпарат таратамыз деген ойдамыз. Ендеше сұхбатымызды бастайық. Девочки, нам также очень интересно узнать, Ернуром, как же вы пришли в мир спорта и почему именно волейбол? Я көбінесе қыздар басқаша спорт түрлеріне қызығып жатады. Ал кейбіреулер шахмат деген секілді миымен жұмыс жасайтын, сонымен қатар ешқандай қозғалысты қажет етпейтін спорт түрлеріне қызығушылығы өте көп қазіргі таңда. Ал сіздер неге осы бір салаға, осы бір спорт түріне өте қатты қызығушылықпен келіп, қазіргі таңда чемпион атандыңыздар, қателеспесем, осы жайында айтып өтсеңіздер. Қытай кезімізде анам көптеген үйірмелерге апарды, бірақ ештеңе ұнамады. Содан кейін үшінші сыныпта анам волейболға келді. Басында қызық болды, хоббиім болып жүрді, ал қазір өмірімнің бір бөлшегіне айналды. Көптеген жаттығулар, жарақаттар, көз жастар болды, бірақ әрине онсыз да болмайды, былайша айтқанда. Солай біздің жаттықшыларымыздың кәсібилігінің арқасында және соның арқасында бәрін жеңіп келе жатырсыз. Валерия, а у вас как? В пятом классе я училась в 21-й школе. Ко мне подошел учитель физкультуры, предложил сходить на тренировки к такой команде, как «Грация». Понравится – останешься, посмотришь, как играют. Сходил на тренировки, мне очень понравилось, и этот вид спорта меня затянул полностью. И в данный момент наверняка поглощает вас целиком и полностью, да? Қызар, енді тағы да бір сауалды жолдасам, рұқсат болатын болса, енді қазіргі таңда волейбол саласы осы батыс өңірінде өркендеп келе жатырған салалардың бірі, оны айқын дәлелі осы сіздердің жетіп жатқан жетістіктеріңіз. Жалпы енді қазіргі таңда өздеріңіз төбе көрсетіп жүрген, өздеріңіз ойын өрнегін көрсетіп жүрген ойын клубы жайында айтып өтсеңіздер, қателеспесем, «Грация» волейбол клубы. Жалпы осы клуб жайында, сонымен қатар қанша өз қатарластарыңыз осы бір клубта өнерін көрсетіп жүр? То есть қандай жаттықтырушы бар, сонымен қатар сіздерді дамытып осы бір аренаға алып шығып сіздердің өнерлеріңізді дамытып жатқан? Біздің жаттықтырушыларымыздың аттары Губашева Айна Күнкеевна, Айнура, Әселя, Нұрсұлу Гелдиевна, Күлінке Амежанович. Олардың барлығын үлесі үлкен. Көп біздің командынан Санна Наркулова қазіргі сборная Казахстанда ойнайды. Айнашка, Айжарихова, Зарина Ситгазин. Вот, все. Самая сложная была игра с Таразом. Мы выиграли ее благодаря нашей сплоченности. Усердно трудились над этим. Не пропускали ни одной тренировки, чтобы достичь таких целей, как первое место в высшей лиге. Замечательно. Поздравляем вас, девочки, еще раз с вашей блестящей победой. Желаем вам, чтобы вам в дальнейшем также постоянно везло, чтобы все триумфы, которые вы достойны, были именно присуждены вам. Я қыздар тағы да шын жүректен құттықтаймыз. Енді алдағы уақытта да тағы да биік белестерді бағындырады деген ойдамыз. Енді тағы да бір сауал. Әрбір нәрсеге бір дайындықтың керек екені сөзсіз. Жалпы осы бір саланың дайындық мөлшері жайында айтып өтсеңіздер. Сонымен қатар әрбір саланың өзіндік бір ерекшеліктері, қиыншылықтары, қызықтары болатыны сөзсіз. Сіздердің салаларыңыздың осындай жарқын сәттерін айтып өтсеңіздер. Осы жетістіктен кейін әрі қарай тағы да алғын келеді. Сондықтан да қазіргі біздің жасөспірімдер, біздің жастағы демалып, қыдырып жүргенде біздер әрине тренировкаға барамыз. То есть не пропускайте, да, Карина? Нет, усердно тренируемся. Вот. И в праздники, и в выходные. Да. Ведь наверняка, чтобы достичь какого-то уровня, да, надо тренировать себя еще больше. Ну а что же добавить
нам Валерия. Каждое соревнование оставляет после себя много эмоций, воспоминаний, впечатлений, особенно игры. Они постоянно запоминаются, как победы, так и поражения. Наверное, каждая игра по-своему, да, запоминается, Валерий? Да. Потому что, когда особенно едешь в другое государство, либо в другой город, ощущается наверняка вот это вот само поле, вот это вот само игра. И, естественно, когда вы играете в своей, можно сказать, в своей команде, в своем родном городе, все-таки это вам дает дух. И наверняка тяжелее, да, выступать где-то, особенно когда ты это место видишь в первый раз. Я жалко вызвалан до войны, но есть тенге жетпейт. Сонымен қатар, енді қыздар, қазіргі таңда қателеспесе, мектеп оқушыларысыдар. Жалпы сабақ пен осы бір спорттың түрін бірге алып жүру. Қалай қиын ба, әлде сіздерге жеңеді сезіндірем? Нам предоставляется такая возможность, как учиться в начале дня и заканчивать день нашими тренировками. Так потихоньку достигаем целей. Әрине қиын, себебі қазіргі 11 сыныпта оқығанда ЕНТ-ға дайындалу керек. Бірақ оған қарамастан тренировканы қалдырмаймыз. И продолжайте дальше тренироваться, да? Ну что ж, девочки, с вами было очень интересно побеседовать. Я думаю, для многих наших юных телезрителей, да и в целом телезрителей, будет большая мотивация в том плане, что спорт двигает самого человека. И надо постоянно находить время, как и для себя, то же самое находить время для своего хобби. И от лица нашего телеканала мы вас благодарим и просим от вас ваши теплые пожелания нашим уважаемым телезрителям. Кайрултан Уралдыхтар, сіздерге сәтті күн тілеймін, салатты өмір салтын ұстаныңыздар. Замечательно. Всем доброе утро, удачного дня. Занимайтесь своим любимым хобби, находите время для близких и никогда не болейте. Қыздар, сіздерге үлкен алғысымызды білдіреміз. Енді әттеген ай дейтін тұс, бұл бізде уақыттың тапшылығы. Енді осындай уақыттарымызды бөліп келіп, ерекше сұхбат өрбітіп, өз салаларыңыздың жарқын жетістіктерін айтып жатырсыздар. Алдағы уақытта да сәттіліктер тілейміз. Жеңістің шыңында көріңіздер. Командаларыңыз тек қана додалы бәйгелерде жүлделі орындарды иемдене берсін. Алдағы уақытта тек қана сәттіліктер тілейміз. Жақсы жаңалықтармен тағы да қонақ болады деген ойдамыз. Өмірін өлеңмен егіз көретін біздің барша теле көрермендерге өзімен бірге күнделікті жүретін, сонымен қатар жанынан бір елі жарамайтын дүниелерді сөзге тек еткенде жөн деп санап отырмыз. Бұл әсіресе құлаққаптар жайындағы ақпарат болмақ. Құлаққаптардың әртүрлі түрлері бар. Олардың ішіндегі сізге ең қолайлысы деп саналатын бұл әрине сымсыз құлаққаптар. На сегодняшний день наушники являются чуть ли не неотъемлемой частью каждого человека. И также хочется сказать, что есть виды беспроводных наушников. И давайте же посмотрим наш следующий сюжет, который посвящен наушникам. Сымсыз құлаққап – музыка тыңдау үшін ыңғайлы шешім. Өнімнің кең ассортименті бар. Әрбір модель мәліметтер алмасу тәсілімен және сипаттамалармен ерекшеленеді. Жұмыс принципімен ерекшеліктері толығырақ зерттелуі керек. Сымсыз құлаққап – бұл көзден дыбыс алуға арналған әртүрлі технологияларға негізделген құрылғы. Жұмыс жағдайына байланысты ең қолайлы модельдер таңдалады. Негізгі сорттары: үйде пайдалану үшін толық өлшемді өнімдер жиі қолданылады. Дизайнның арқасында бөгде шоудан жақсы оқшаулану жасалады. Әмбебап құлаққаптар музыкалық шығарма ларда бұрмаламай жоғары сапалы дыбысты таратуға мүмкіндік береді. Эмитент сыртқы беткейде орналасқан, сондықтан мұндай құрылғыларды дұрыс қолданған кезде естудің зияны жоқ. Құлаққап гарнитурасы құлақтың сыртынан құлыпталады. Модельдер көбінесе ыңғайлы болу үшін жиналмалы механизммен жабдықталған. Толық өлшемді өнімдерден басты айырмашылық құрылғы пайдаланушының құлағын толығымен жаппайды. Эмитенттер қуатты. Осының арқасында сіз жоғары сапалы дыбыс ала аласыз. Қосылатын модульдерді жолда немесе спорт кезінде қолдануға болады. Ақшам құрылғылар үздіксіз жұмыс істеуге және жоғары сапалы дыбыс жіберуге мүмкіндік береді. Сигналды қабылдау үшін негізгі блокқа қосылған мойын тректерді пайдалануға болады. Жақсы дыбыс алу үшін жиілік диапазонына, дыбыс сапасына және импедансқа назар аударған жөн. Что же происходило на страницах истории, какие исторические факты и события заняли место в жизни, вы можете узнать, посмотрев наши следующие рубрики «Великие люди. Факты и события». Я қымбатты көрермен, бүгінгі таңда айтулы оқиғалардың қандай үлгісі орнады екен. Сізбен біз бірге көрелік, тарихтың тағылымды жолдарына бірге саяхат жасалық.
Орден Отечественной войны 20 мая 1942 года указом Президиума Верховного Совета СССР был учрежден Орден Отечественной войны первой и второй степени. Высшей степенью является первая степень. Орден Отечественной войны – это самая первая награда, появившаяся в годы Великой Отечественной войны. Также это первый советский орден, имевший разделение на степени. В апреле 1942 года Сталин поручил разработать проект ордена для награждения военнослужащих, отличившихся в боях с фашистами. К работе над проектными вариантами ордена были привлечены художники Дмитриев и Кузнецов. За основу будущей награды Сталин выбрал проект Кузнецова. По названию орден за воинскую доблесть предложил заменить названием «Отечественная война». Орденом Отечественной войны награждались лица рядового и начальствующего состава Красной армии, военно-морского флота, войск НКВД и партизанских отрядов, проявившие в боях за Родину храбрость, стойкость и мужество. Особо оговаривалось право на этот орден гражданских лиц, награждавшихся за вклад в победу над врагом. Среди орденов он имел самый обширный статус, в котором впервые был приведен детальный перечень конкретных заслуг и подвигов, за которые могло состояться награждение. В момент упразднения Советского Союза в 1992 году награждение этим орденом не производится, но навсегда он остался символом подвига народа, его ратного труда и его великой победы. Уважаемые наши телезрители, вот и подошла к концу наша программа «Арайлатанг». Будьте с нами по будням с 8 утра, ведь с нами быть интересно, полезно и актуально. Я қымбат көрермен, әріптес матып өткенде, біз сіздермен ертеңгі таңға дейін қоштасатын боламыз. Бүгінгі күн тек сәттіліктер мен сәтті қуаныштарға толы болсын, көңіл күйіңіз көтеріңкі болсын. Бүгінгі күніңіз тек қана жарқын естеліктер мен махаббатқа толы күн болсын. Әрі таң сайын сіздер үшін қызмет атқарамыз. Жақыныңызға жанашыр бола жүріңіз. Сәлем демелер жауапсыз хаттарда Сен жалғыз барып жүрмісің алмалы бақтарға Оралғым келіп жүр қайта сол ғажап шақтарға Сәлем айт қалғатай алматылықтарға Кездескен түндер кешегі Жаулаймын мың